ерім қиғызық, сезім деген сыйғызық, жүрегіме әлемді, жалғыз өзіңді сүйгізіп, жалғыз өзіңді менімен қоштасайын деп отырсың. Апа, оятып жібердім бе? Кешіріңіз. Жоқ. Онсыз да көп ұйықтадым. Ұйықтай берсем, басым ауыратын түрі бар. Сен енді отыра берме, күйеуіңе барсаңшы. Әйтпесе кетіп қалар басқаға. Қойыңызшы апа, ол менен қайда кетеді? Оның үстіне алған несиеміз бар. Иә, бір біріңнен кеткілерің келсе де кете алмайсыңдар. Иә, не жаңалықтарың бар? Бәрі жақсы. Сіз ауырмаңыз. Үйдің берекесін келтіретін сіз ғой. Асыра мақтап жібердің ғой. Бұл сөздер бұрын неге айтпағасың? Мейлі, ортамызда қарайып жүрсеңіз бопты. Бопт емес. Болды. Дем ала ғой. Сенің мойныңа отырып алады. Бітті. Балаң мен байыңды бағып, салп етек боласың. Басқа түк те емес. Ойлан, кеш қалмай тұрғанда әрекет ет. Өзіңді өзің аямасаң, сені ешкім аямайды. Жарайды, апа, түсіндім. Сау болыңыз. Жаным, кеш бер, қызық болып жатыр. Мына байғыстың байы дым ақша таппайды екен. Тек қана әйелім тапқан таянған жеп отыр. Жаным, кеші бері. Қызық болып жатыр. Иісі қандай керемет. Сондай әдемі. Рахмет саған. Оқасы жоқ. Қасында болғаныңа рахмет.
сенің жаныңда болғанда ғана өзімді бақытты сезінемін. Жері суға салып келді. Мені қарсы алғаның қандай жақсы болды. Рахмет жан. Оқасы жоқ. Сіздің ұлыңыз дейсіз бе? Өмір қол ұсамайды. Сеніңіз неге аяғасына бір деген шығарасында тұрасың? Сен неге санасып қағансың? Санасып отырған жоқпын. Жай айтып отырмау тегі. Болды. Болды. Өтіміз. Тентек. Жоқ, мен тамақтанып алған. Дана, сенің не ойлап отырғаныңды білемін. Дәл қазір осы істеп жүргенің дұрыс па, дұрыс емес пе деп екі ойлап алып отырсың. Солай ма? Сен қалай ойлайсың? Дұрыс істеп жүрмін бе? Білесің бе? Бұл өмірде бақыт қалайықты бір жан болса, ол сенсің. Осы уақытқа дейін қиналғаның жетер. Өзгелерді емес, өз уақытыңды ойла. Сен күде дұрыс шығар. Бақытты олардың кез келді. Уақыт сымырап өтуде, сәттер қайталанбайды. Сонымен, не үшін келдің? Саған қайырлы таң тілейін деп, сосын кешке не істейтінді бірге келдім. Менің жұмыс басты екен білесің ғой. Ойланып көрейін. Жақсы, ойлан, сосын жауабын айтарсың. Көріскенше. Сен мұна тізімді көрдің бе? Ана Аделің деген дәріханадағы бүкіл дәрілердің тізімін жазып берген сияқты ғой.
Не істейміз? Білмейм. Мына тізімді көрген кезде тек қана жаман ойлар келеді екен. Барып тонаймыз ба? Болмаса дәріхананы тонайық. Е, Назеркені тонайық. Ең оңайы сол Назеркені тонайық болды. Берік. Не? Мен шын айтып отырмын. Неге күлкіге айналдыра бересің? Мен қайдан білейін енді? Өзіңді қызықсың. Білсем айтпаймын ба? Бізге енді кім ақша бере қояды? Жұмыстағы жігіттерден сұрап көрсем қалай болады екен? Сен Саматпен бірлескеннен кейін олар саған қарызға ақша бермек түгіл. Дұрыстап амандасса рахмет айт. Амандаспаса амандаспай ақ қойсын. Ақша берсе болды ғой. Хабарласып көрейін. Ешкімнен ақша алмай ақ қойыңыз. Ей! Мұрат! Мұрат ақша алмай қойды! Құдай ау, енді жетпеген осы еденді. Не, миллионер болғын кеп жүр ма сен? Я, Мұрат, бірден айтайын. Ұрласаң ұрладым деді. Бәле болып кетпей тұрған кезде жаздық, жаңылдық деп апарып берейік. Не сөйтейік? Болды, Мұрат. Бұл ақшаны маған Дана ханым берді. Сайтын жасап бергенім үшін. Дана? Тегін істеп бере салмадың ба? Айттым, болмады. Еңбек ақыны жеме деді. Не? Шынымен Дана берді ма? Е? Дананыңқа дұрыс. Еңбек ақысын жемегені дұрыс. Бұл баламыздың бірінші жалақысы ма? Берік, қазір Дананың да жағдайы мәз емес. Не істейміз енді? Әжемнің дәрілеріне жете ме? Балам сол, кеш, кеш. Жетет, жетет, ақылдым сол. Иә, үйтіп бүйтіп жеткіземіз. Өзіме тартқан. Тұра тұрсын ана бұлай. Мынау да болмайды. Мынау да жараспайды. Бәрі де онша емес. Рахмет, рахмет. Мына үйге қайтып келдік дедің бе? Иә. Апа, дәл қазір барам демеңізші. Несі бар? Дәл қазір барам. Апа, артық кетпеңіз өтінем. Қызым ау, мен де анамын, ол да біреудің қызы. Не айтатынды жақсы білем. Сен одан да үйге барып шай қоя бер. Қазір келем. Апа. Бар, бар, бар. Сезім деген сыйғызым, жүрегіме әлемді. Жалғыз өзіңді сүйгізім. Жалғыз өзіңді сүйгізім. Ойласам, ойыма оралады бейлі. Сізге қатты ұқсап кетті. Самат, сен қалай-қалай сөйлейтін болғасың? Сол ақша деген қолыңа түскенше мен жанында алдың қой сен дегені. Ең қалай сен қатысын жоқ. Жемшіде кімнің кесірінен түшіріп бет?
Әрине сенің. Енді кімнің? Басын қатырмаш. Осы күнге алдап жүрген жетеді болды. Маған ақша керек. Несиені төлеу керек оның. Шешем де ауырып жатыр. Самат, олай сөйлеме. Мұндай жағдай сенің де басыңа келуі мүмкін. Жарайды, жақсы. Бұдан былай біздің үйде Саматтың атат алмасын. Ойбай. Бітті бәрі. Кеттен ақша құрдымға. Садақа. Шіркін, банктегілерде садақа деп кеше салса ғой, е? Шәкілдей армандамыз. Ойлан берек, ойлан, қайдан ақша табасың. Бағана бірдеңе деп едің ғой. Назерке ма? Оның не қатысы бар? Былай істейін. Бастыққа барам. Бәрін бүгін шүгесіне дейін айтып беремін. Тонымды шешіп алмас, е? Жарайды, е? Кеттім. Жұмысқа барып қайтайын. Эх, Бану, Бану, ақылыңнан сені. Менің балымнан мақтау естейтіндей Бану не істеп қойды? Әже, қараңызшы, мына күні тұрын. Сүйкімді, е? Шында да қызық екен өз. Иә, әже, бұл менің қосымшама арналып салынған сурет. Менің ойымнан шықты. Қазаққа бұл құс жат емес. Сол себепті біз оны келі құсып санаймыз, дұрыс па? Сонымен қатар үкі даналықтың символы. Дұрыс. Сонда сенің қосымшаң дайын деп білеміз ғой, солай ма? Иә. Жарайсың, бала. Сен үлкен іс бітірдің. Түрледіңіз. Ештеңе өзгермепті, бәрі баяғыдай. Әдемісін таңдапты. Отырыңыз, шай ішесіз бе? Жоқ. Сізді көрген кезде бірден таныдым. Өзгермепсіз. Қайдағы? Өзгердім ғой. Уақыт өзіндікін алады. Мына балаларды өсіріп, жетілдірем деп жүріп, өмірдің қалай өтіп кеткенін тіпті байқамай қалыппын. Ауылдан қашан келдіңіз? Нұрлан енді сізге біраз еркелейтін болды ғой. Жоқ, жоқ, жоқ. Нұрлан менің келгенімді әлі білмейді жағым. Солай ма? Келе салып маған келдіңіз бе? Иә. Менің осында тұратынымды қайдан білдіңіз? Алтынайдан естідім. Және де Алтынайдан тағы да бір жағдайды естідім. Менің қалаға және саған келуімнің себебі осы. Неден бастасам екен, Дана? Енді әрбір ана өзінің баласына тек жақсыны тілейді ғой. Мен де сондай ананың бірімін. Менің бағыма қарай екеуі де жақсы адам болып өсті. Алтынайым өз орнын тапты. Ал енді Нұрлан жаным қашан үйленіп, келін әкеледі, қашан немерелі болам деп армандайым. Енді жалпы мына
ер азаматтар махаббатқа келгенде не істерлерін білмей абдырап қалатын әдеттері бар. Әрине, мен баламның таңдауына ешқашан араласам деп ойлаған жоқ едім, бірақ осы жолы әңгіме сен туралы болмақ. Иә. Сондықтан сен ақылды болуың керек, Дана. Енді мен айтпасам да өзің біліп отырсың ғой. Сен 10 жыл бойы басқа азаматпен тұрмыста болдың. Енді қазір ажырасып жатырсың. Анау қазақта жақсы сөз бар ғой. Тең теңімен, тезек қабымен деген. Менің не айтқым келіп отырғанын түсініп отырған шығарсың. Иә. Дұрыс айтасың. Оның ісіне бұрынғы күйеуімнен аяғым ауыр. Бұрынғы күйеуім парақор, түрме көрген. Енді көңіліңе тиетін сөздер айтсам, кешір әрине. Бірақ шындық осы. Сенің ақылды екеніңді мен бұрыннан білуші едім. Жарайды онда. Мен жүрейін. Жарайды. Сау болыңыз. Жақсы. Жақсы, айналай. Жақсы. Бақытымсың, баға жетпес барымсың. Жүрек қылын тебірендер сарынымсың. Сыздан айыптымын алдыңда. Кешір жаным, жан азаптан арылсын. Сүйемін сезер ана, жаныма. Көлегіңіз керек болмады. Берік. Ассаламу алейкум, бәсеке. Мен екенімді қайдан біліп қойдыңыз? Берік, екеуміз бірге жұмыс істеп келгенше болды. Мен сенің аяғыңның дыбысынан ақ біліп қоямын ғой. Қалың қалай? Жақсы. Саматпен болған жағдайды естідім. Өкінішті. Сен ондайға ұрынады дегенге сенбес едім. Көзім байланып қалды, бәсеке. Енді отырмын, несиенің бір бумаға қазым шақтып. Есеге ақша алғансың ба? Не істесең де үнемі бір жоспар болу керек қой. Бәрі жақсы болады деп айтқанына сендім ғой ана Саматтың. Негіз, басеке, менің бір жоспарым өзіңіз едіңіз. Негізі жағдайды өзің келіп түсіндіргенің риза болып отырмын. Осы кәсіпті бастағанда жұмыс қалған алғашқы жүргізуші едім. Қанша жыл бірге жұмыс істестік. Бірақ бұл келгенің өзі кеш болып тұр ғой. Иә, түсінемін, басеке. Сізден аттап кеткенім дұрыс болмады әрине. Сонда да басеке мені түсініп қайтадан өз орныма жұмысқа алыңызшы. Берік, сен басты нәрсені түсінбейтін сияқтысың. Әлде біліп, әлде амалсыздан келіп отырсың. Нені айтып отырсыз, басеке, мен түсінбедім. Сендер әкелген жеміс жидекті кімге сатпақшы едіңдер? Қайта болғанда мен Саматтың айтысы бойынша көлігіңе ие болды. Ал қайта сатады, кімге сатады, оны сұрамадым мен. Сұрауым керек еді. Сатып алатын адам менімен бірге жұмыс істейтін Қайрат болатын. Сендердің Саматтың бірдеңе білдіріп жүрген Қайраттан естідім. Ол айтпағанда жүре берер еді. Шынымды айтайын, басеке, мен оны білмедім.
сенер едім, Берек. Сенер едім. Мен сен үшін бұл жоспар болмағанда сенер едім. Тіпті жол нұсқап жіберетін едім. Енді сен де мен үшін бұл жоспар болып қалды. Ренжіме. Түсінемін, Асеке. Керісінше, сіз ренжімеңіз. Мені кешіріңіз. Ондай болатын болса, сіздің уақытыңызды ұстамайын. Мен жүре берейін, е? Жақсы. Сау болыңыз. Түсіндім. Демек ол сен жұмыс қалмады ғой. Енді істейміз. Ақшаны қайдан табамыз. Жарай, түсіндім. Жарай. Апа, басқа ештеңе демеді ме? Білмеймін, қызым дұрыс істедім бе, жоқ әлде. Әй, бар ғой, мұқта ел екен. Мен шығып кеткенше дейін күлімдеп тұрды. Бірақ көзінде мұң бар әрине. Ой, бақытты болсын, бағашылсын, басқа не деймен. Бірақ басқа мен біз Нұрланнан аулақ жүрсін. Ондалар бақытын басқадан іздейді. Иә. Бір жағынан бар ғой, анау інжудың сыңарма деп қалдым. Ертең басына бір қиын жағдай түссе, кетіп қалады. Дұрыс айтасыз, апа. Сіз оны айтасыз, ол байлыққа шалқып толқып үйреніп қалған адам ғой. Ертең соны іздемей ме? Нұрланға не қажеті бар оны? Ол да дұрыс шығар. Нұрлан егер бай болам десе, солай болады. Жұмысы жүріп тұр, шүкір. Болашағы зор. Жалпы бар ғой, мынау ақшаға құныққандар мен ақшаның қадірін білмейтіндер еш қашан береке келмейді. Иә, қанша дегенмен дұрыс істедіңіз. Сізге ертерек хабарласып айтқаным дұрыс болды, иә? Ай, білмеймін. Бір жағынан аяп отырым. Аяғы ауыр екен өзінің. Ана парақор күйеуінен. Иә, ол ертең түрмеден келіп, менің балам демесіне кім кепіл? Айтпақшы, ана жолы мен көрдім сондайдың біреуін. Ұлттық арнадан көрсетті, анау ниет деген бағдарламадан. Бір ішіп кеткен еркек. Отбасына күн көрсетпегеннен кейін әйелі балаларын алып кетіп қалған. Енді ана еркек келіп отыр, жаздым, жаңылдым, бәрін басынан бастайық деп. Көз жасы көл. Мысалы, мен сенген жоқпын. Апа, үйде бір нәрсе қалды ма? Не қалды ма? Мынаның бәріне? Ой, баяу, сендердің сыбағаларың қой. Үйде кім жейді оны? Әй, не қойтсың? Ана еттің астына қойып қой. Ой, болды. Иә, бұлбырап пісе берсін, Нұрланжан. Ерте сағынған шығар. Жаным, қалайсың? Жақсы. Жұғынып шыққанша ештеңе өзгерген жоқ. Сен қайда жиналдың? Мен бір жаққа тез етіп барып келейін деген. Осында боласың ба? Иә. Шыққым келсе де шықпай қойын. Әзірге ешкімнің көзінен көрінбеген дұрыс. Жарайды. Саған бір нәрсе керек пе? Ол енді сенің қайда баратыңға байланысты.
Мен бір екі дүкенге барып келейін дегем. Жақсы жеңілдіктер болып жатыр дейді. Жарайды. Бір нәрсе керек болса, хабарласып айтарсың, я? Мен кеттім. Аймекен? Ау? Сен ештеңе ұмытқан жоқсың ба? Жоқ. Бәрін алдым. Мені кім сүйеді? Аяғым ауыр болғалы, ұмытшақ болып жүрмін. Жарайды, мен кеттім. Жан. Ау. Мен сені сүйем. Ал сен мені сүйесің бе? Әрине, мен сені сүйем. Жан, білесің бе, менің қазіргі бар ойым, ішімдегі сенің балаңды дүниеге аман есен алып келу. Кешір. Үшін мен сені кешіруім керек. Сөзді ести салысымен көз алдымда өзгеріп сала берді. Ашуланып, тура мен қуғандай болды. Абайлап сөйлес дегенім сол ғой. Алло. Әнуар Мырза. Қайырлы күн. Ұмытпағаныңыз жақсы. Мен асықпаймын. Бірақ уақытыңыз шектеулі екенін ұмытпасаңыз. Иә, әрине. Сенгендіктен жіберіп отырмыз ғой. Тағы айтылып айтамын. Уақытыңыз өте аз. Созыла беретін резеңке емес. Айтпақшы, Дана ханымның қалай қалай? Тұтқаны бере аласыз ба? Ауруханаға. Не үшін кетті екен? Солай ма? Құттықтаймын. Қуаныш жаңалық қой. Бұл өзіңізді ақтап алуға үлкен мүмкіндік қой. Жақсы, Әнуар Мырза, сау болыңыз. Дана ханымға сәлем айтыңыз. Айттым ғой. Әнуар Мырза Дана ханымның үйінде емес екен. Дана ханым қайда десем, ауруханаға кетті, дәрігерге көрінеді, аяғы ауыр деп болмайтын бір әңгімелерді айтып кетті. Енді не істейміз? Жедел уәкілдерден жауап алдың ба? Жоқ. Қонақ үйде болу әбден мүмкін. Аналардың атына шықпаса, Аймекенің атына тексеріңдер. Сіз менің айтуым бойынша бүгін баруыңыз керек еді. Неге ертең? Кім ол Айман деген? Сіз қорғаушы ретінде мен жалдадыңыз ғой. Солай ма? Демек, менің айтқанымды тыңдауыңыз керек. Сіз сот ісін жеңгіңіз келе ме? Ендеше бұлжытпай менің айтқанымды істеңіз. Жақсы. К
кейін хабарласам. Апа? Сіз қашан келгенсіз? А? Уа, кім келген біздің үйге? Қалыңыз қалай, апа? Құлыным-ау, құлыным-ау. Арысым, арланым, қалың қалай, жақсы ма бәрі? Жақсы, жақсы, бәрі аман есен. Апа, сіз қашан келгенсіз? Кеше ғана сөйлескен сияқты едік қой? Енді анау тұсынсы деуші ме еді, солай келдім ғой. Қалайсың құлыным, бәрі жақсы ма? Жақсы, аман есен. Бәсе деймін, үйге кіріп келсем, еттің иісі бұрқ ете қалып тұр. Мынау алтынай не істеп жатыр деп қоямын, сөйтсем апам келген екен ғой. Ой, жаным, жаным, жаным. Қарғамсың. Ау, қызым, көр, анасын қалай күту керек екен. Үйрен. Жаным. Алтынай, енді апамыз келген кезде адам сияқты қарсы алып алуға болады ғой. Қызыл гүлім жайып тұрып, оркестр мен деген сияқты. Ой, қой енді. Қайдағы оркестр? Апа, болыңыз, болыңыз, болыңыз. Балалар сабақтан қалып бара жатыр деп қолдың астын алады ғой мені. Осы не істесем де жақпайды кем сізге? Тұш. А, кәдімгі ауылдың қаймағы ма? Иә. Бауырсақтан. Апа, не болып қалды? Жай келдіңіз бе? Иә. Саған қолдың бауырсағы мен өзің жақсы көретін қаймақты әкелейін деп. Қаймақты саған алып келеткен. Сапар жайда мен қарсы алып алуым керек, е? Дұрыс қой енді. Әділеттілік қайда? Енді жұмыстан қолы босамайды ғой, көріп тұрсың. Заңсыздық деп қой тағы да. Ту, апа, бағана маған бұлай жасамай бедіңіз ғой. Сенің етің пісіп қалған шығар еді, ішіне тас түсіп кетпесе. Сүрленген қазы, өзің жақсы көретін соғымның етін алып келдім балам. Бүгін өзі бір сондай жайсыз күн болды. Жеміс жидектерің бе? Болмай жатқан? Жоқ, оны берді ғой. Жандарым сол, мақтаныштарым менің. Көзімнің ағы мен қарасы, шүкір, шүкір, шүкір. Балам, кешке не тамақ дайындап қой. Апа, әуре болмай қойыңыз. Мен өте киімдерімді ауыстырып алу үшін келгенмін. Ай, мына ет жемейміз ба? Дайын болып қалды ғой енді. Апа, кешіріңізші, мен шұғыл жұмыстарым бар. Сосын. Балам, тезірек келуге тырысасың ғой, жарай ма? Иә, апа, мен жұмыстарым бітіремін де бірден қайтамын үйге. Енді күнде келіп жатқан жоқпын. Ой! Ай, жындығыз, апа. Қолдың кеспесін ішкім келіп тұр. Мучной жемесе ішем. Толып бара жатсын. Жарай, жарай, пісіріп берем. Пісіріп берем. Дана, не болды? Не кештің? Асығыс болсаң кете бермедім. Не болып қалды? Ештеңе сен ғой келмей жатып тергеп жатқан. Мені өзіңнің боқмұрын қыздарымен шатастырып тұрсың ғой. Охо, Дана ханым, кешіріңіз. Сізді ренжітемін деген ойымда болған жоқ. Сіз сәл кешіккен соң уайымдағаным ғой. Отырыңыз. Қарның аш па? Тапсырыс берейік. Жоқ, мен мұндай жерлерді тамақ ішуден ұнатпаймын. Ұшынып қалып жүрерім. Ал сен ішкің келсе іше бер, сендер мұндайға үйренгенсіңдер ғой. Дана, саған не болған? Мұндайың жоқ еді ғой. Мұндай ол қалай? Қатты өзгеріп отырсың. Алдымда мен білетін Дана емес, басқа бір Дана отырғандай. Өзің кімді кешкі асқа шақырғаныңды білмейсің бе? Бай, талғамы бар ақылды әйелмен жүргің келсе, соған сай бол. Болмаса өзіңнің де өзгеңді басына ауыртпа. Жарайды. Сенің жай ғана көңіл күйің жоқ деп есептейік. Келістік пе? Мен бәрін түсінемін, сенің аяғың ауыр, гормондарың секіріп тұр дегендей ашуланба. Жарай ма? Бәрі дұрыс. Сонымен тапсырыс бермейміз бе? Тәбетім жоқ. Жарайды. Сен тамақ ішпесең ішпе, сөйлегің келмесе сөйлеме. Тек жанымда бол, маған солды жетеді. Тапқан екенсің қуыршақты. Менде қуыршаққа сенің шашыңда шап келмейді. Сондықтан, Нұрлан, босқа үміттенбе.
Аймекен? Ой, бай. Аймекен қайдасың? Кеш батты ғой. Бәрі дұрыс па? Тез келемін деп едің ғой. А-а. Менің қарным ашты. Тамақ алшы. Е. Болды, қайтшы тез. А-а. Әуежайға. Аймекен, ай, Аймекен. Тағы да лақтырып кеттім бе?